Ана жақта айқайлап жатыр ғой: «Апа, қашыңыз, тасқа тас тиеді», – дейді. Ей, тас тимейді маған, тас өздеріне тиеді. Сонда мына жақтан жаңағы ОМОНдар да тас лақтырып жатыр. Бір жағы атып жатыр, бір жағы тас лақтырып жатыр. Мына жақтан да сөйтіп жатыр. Жүрегім ауырып кетті. Үлкен кісілер бар, аналар бар, қыздар бар. Біз жібермейміз, біз үйімізді сүргізбейміз деген кезде, әуелі сол полиция қызметкерлерінің жағынан, сол жақтан басталды шабуыл және заңсыз әрекеттер. Сол жақтың, сол адамдардың, форма киген полиция қызметкерлерінің артынан формасыз, жай мына енді көшеде, базар жақтарда жүретін бір белгісіз, азаматтық киім киген азаматтардың тас лақтырып, арнайы арандатуды бастағанын көрдік.